Солтүстік Қазақстан облысында ауа райының қолайсыздығына байланысты бірнеше бағыттағы республикалық жолдар жабылды. Өңірде жауын-шашын, көшелер көктайғаққа айналды. Әрі оқушылар мен колледж студенттер сабаққа барған жоқ. Жарақат алғандар да бар. Аймақтағы жағдайды әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Түнде жауған жауыннан қала көшелері әпсәтте көктайғаққа айналып шыға келді. Салдарынан қоғамдық көлік қозғалыста шектелді. Себебі айнадай жылтыраған жолда көлікте адамда жүргісіз. Уже жұмыстан да қалдым, тайғақ, бір екі рет құладым да. Зорға жүріп көйтірміз тәлтіректе, бітсе бола құсап. Тұрғындар таңертең жұмысына кешікті. Ауа райының қолайсыздығын пайдаланған пысықай такси жүргізушілері бағаны шарықтатып жіберді. Тайып жығылып жарақат алғандар да жоқ емес. За помощью обратился 21 пациент. Таңсәріден 21 адам медициналық көмекке жүгінді. Екі адам алған жарақатына байланысты ауруханаға жатқызылды. Келіп жатқан науқастардың легі әлі азаяр емес. Сондықтан тұрғындарға сақ болу керектігін ескертеміз. Қала тазалығына жауапты қызметкерлер көшелерге құм себуде. Қазір коммуналдық қызмет күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Ең алдымен рабочий және Заречный кентіндегі, Ойғала мен Жасүркен ықшам аудандарындағы көпірмен көпірге көтерілетін және түсетін жолға құм-тұз қоспасы себілді. Кейін кезек магистральды көшелер мен тротуарларға жетті. Дәл қазіргі таңда 50-ден аса техника жұмыс істеп жатыр. Көктайғаққа байланысты мектеп оқушылары мен колледж студенттері үшін сабақ онлайн форматқа ауыстырылды. Облыс орталығында түнгі 12-ден бастап 5 жол көлік апаты тіркелді. Қазір өңірде бірнеше бағыттағы республикалық тас жолдар жабық. Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24.